Сәлеметсіздер ме? Менің есімім Іңкәр, мен жас зерттеушімін. Менің қалам Қазақстандағы ең жас, әдемі қала. Мұнда 130 астам ұлттың өкілдері бір-бірімен жарасып, тату-тәтті тұрады. Осы жерде тұрған түбі бір түркі халықтарының бірі түрікмен халқы. Оның ең атақты адамының бірі Бектұрды Ишан. Бұл тақырып мені қатты қызықтырды. Сол себепті мен биылғы жерде ғылыми зерттеуге, жетекшіміз екеуміз ақылдаса отырып осы тақырыпты алдым. Мынау сол Бектұрды Ишанның күмбезі. Бұл тарихи орынның маңызы зор екенін ұмытпайық. Біздің мақсат оның өмірін зерттеп, кейінгі ұрпаққа жеткізу. Осы жолда аянбай еңбек етеміз. Бектұрды Ишан білім мен имандылықтың символы. Ол осы жерде бала оқытқан. Білім нәрімен сусындатқан, бейбітшілік пен бірлікті дәріптеген. Ал бұл Бектұрды Ишанның өзі тірі кезінде өзіне қаздырған көрінің орны. Бұл жер қасиетті саналады, сондықтан зиярат етушілер көптеп келеді. Және де оның тастан ойып, қашалып жасалған жайнамазы да бар екен. Бектұрды өмірде өз халқының абыройы үшін күрескен, жақсылығын аямаған, тарихта жағымды жағымен аты қалған тұлға, елім деп еңіреген ердің бірі. Түрікмен халқы оны өздерінің ең құрметті адамдарының бірінен санайды. Оның біршама ақындығы да болған. Өз заманында елді адамгершілікке, имандылыққа шақырған, саналы да түсінікті адамның бірінен саналады. Бектұрды Ишан, Бекет ата және Хиуа медресесінің өзге де ғұламалары бір дәуірде өмір сүріп, бірге білім алған, рухани байланысы терең замандастар болған тұлғалар. Олардың ілімі мен тағылымы екі елдің, қазақ пен өзбек сияқты түркі тілдес бауырлас халықтардың мәдени және рухани қарым-қатынасының алтын көпіріне айналды. Ақтау қаласының 2025 жылы түркі әлемінің мәдени астанасы болып жариялануы, осы тарихи сабақтастықтың, бауырлас халықтар достығының айқын дәлелі. Бұл бейнеүндеу, биылғы 2025 жылы түркі әлемінің астанасы атанған Ақтау қаласына деген құрметіммен өз үлесімді қосудың бір көрінісі. Бектұрды Ишан қауымының орналасқан жері Маңғыстау облысы Қарақия ауданы, Каспий теңізі жағалауындағы Исан түбекте орналасқан.